Ақжайық арнасын қосқан, күн шуақты тағасыздан атосқан жайық жұрты, күн шуақты болсын дейміз. Армысыздар, сағат 12:00, әдеттекше тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы жұмысын бастады. Кезекті әсем әнге жолдаймыз, төл арна қосулы болсын. Тарихымның таңбасы, атам ора жазбасы, алтын дәнде ырыс қот, бақ береке қамбасы, солу жайық жағасы, шаған дер күл сағасы. Облысы Зеренді ауданды ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ұйымдастыруымен жастар ресурстық орталықтары қызметкерлеріне арналған республикалық жастар ісі академиясы өтті. Аталмыш шараға біздің өңірден барған батыс қазақстандық жастар қатысқан тренингтерімен алмасып қайтқан тәжірибелерімен бөліспек ниетте бүгін күн шуақтың студиясында қонақта. Ендеше бүгін күн шуақтың студиясына келген қадірлі меймандарымызды таныстыра кетейін. Батыс Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасының жастар ісі жөніндегі бөлімінің басшысы Бисекенов Мирфат Талғатұлы.
қош келдіңіз. Облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының басшысы Ибраев Аңсар Ихсанұлы. Қош келдіңіз. Рахмет. Және Орал қалалық ақпараттық талдау және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының басшысы Жүсіпқалиев Дулат Нұрбергенұлы. Қош келдіңіз. Және ақын теректі жаңалығы газетінің редакторы Орынбасаров Әділет Әлібекұлы. Қош келдіңіздер. Бүгінгі Күншуақтың студиясында өздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді өздеріңіз Зеренді өңіріне барып қайттыңыз. Осы сапар туралы кеңірек бір мағлұмат бере кетсеңіз. Мирфат Талғатұлы, өзіңізден бастайық. Енді бізді тамашалап отырған барша телекөрермендерге жайық жұртына бірер ақпар болсын. Енді Зеренді Ақмола облысы Зеренді ауданында өткен шара мына ресурстық орталықтың 10 жылдығына орай ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ұйымдастыруымен жастар ісі академиясы атты шара өтті. Шара өте жоғары деңгейде өтті деген ойдамыз өзіміз тарапымыздан. Шараға біз осы облыстық батыс қазақстан облысынан өзіміз делегациямен барып басынан соңына шейін өзіміздің жобамызды апарып жобамызды таныстырып өзіміздің атқарып жатқан жұмыстарды кең тарапынан айтып оша таныстырып ояқтағы ошана басқа облыстан келген жалпы бір шараға біздің республика бойынша 200 үстінде жас қатысты. Республикалық деңгейде өте жоғары деңгейде өтті. Біздің өзіміздің облыстың бір жақсы екі жобасын апардық. Біреуі бастаңғы, екінші ошан білімдер додасы жобасын жобаларымызбен таныстырдық. Өзімізде атқарып жатқан жұмыстармен таныстырдық ол жақта. Басқа облыстан келген жастар ресурстық орталықтарының қызметкерлерімен олардың атқарып жатқан жұмыстарымен танысып ошан өзіміздің жұмыс барысында тәжірибе алмасып сонымен қатар бұл жерде ошан министрдің өзі қатысуымен өткен шара министрдің өзі болды ол кісімен ошан сұхбаттасып өзімізде болып жатқан жұмыстың бағыт бағдарын айтып ошан әр бағыттан ресурстық орталықтың жұмысының әр бағыты бойынша семинарлар өтті. Жақсы-жақсы спикер болды ол жерде. Негізі жалпы шара өте жоғары деңгейде өтті деген ойдамыз. Жақсы. Аңсар Ихсанұлы, сөз кезегі өзіңізде. Осы іссапар туралы қандай ой қосасыз? Жоба алып бардық деп жатырсыздар. Нақты ақпар болсын. Қандай жоба еді? Қандай спикерлер қатысты? Айта өтейік. Енді баршаңызға қайырлы күн. Күншуақ бағдарламасының көрермендері, біздер енді жаңа Мирфат Талғатұлы айтып өтті, Зерендіде өзіміздің делегациямызбен барып жаңағы жобаларымызды ұсынып жаңағы ең бірінші бастаңғы біздер жобасын ұсындық. Қояқта бастаңғы жобасы біздерде облыс бойынша ең алғаш біздерде Ақжайық ауданы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы ұйымдастырып жаңағыдай бастау алған. Енді бұл жобаны біздерде деген әр аудан жоспарланып отыр, әр ауданда жаңағы осы жоба өту керек. Енді барлық облыстан жиналған жаңағы қызметкерлер көбі енді өз жобаларын алып келді ғой, сол жерде таныстырды. Біздерде енді өзіміздің сол жаңағы екі жобамызды айттық, бастаңғы және білімдер додасы жөнінде. Білімдер додасы да біздерде осы жақта өтіп жатыр. Көптеген жаңағы қызметкерлердің, көптеген жастардың басын қосып бір үлкен жоба деп айтуға болады. Жақсы. Дулат Нұрбергенұлы. Енді биыл өздеріңізге мәлім 2023 жылы жастардың жас мөлшер санаты үлкейген болатын. Қазір еліміздегі халық санының 1/3 бөлігін жастар құрайды. Енді бұл жерде тек қана жалпы барып танысып тренингке қатысып келген жоқпыз. Жастар саясатының мәселелерін, жастардың арасындағы мәселелерді көтерген болатынбыз. Ол ең бірінші әрине осы жастар ресурстық орталығы біздегі қазіргі жастармен тікелей жұмыс атқаратын мемлекеттік мекеме болғаннан кейін ол жердегі қызметкерлердің жалақысы мәселесі, сонымен қатар жастардың тұрғын үй мәселесі деген сияқты. Қазір өзге өңірлерде мысалы Астана жастары, Алматы жастары, Қарағанды жастары деген сияқты тұрғын үй бағдарламалары жүзеге асып жатыр. Біз де осы орайда өз ұсынысымызды айтып осы жылдың соңына дейін осы кеше жастар күнінде облыс
башылығымен кездесіп, сол жердегі жаңағы ұсыныстарымызды осы республикалық деңгейде көтерген болатынбыз. Сонымен қатар жасыл ел бағдарламасы туралы ол жердегі квот санының көбейтуі керек деген сияқты, себебі өзіңізге айтып отырқо 35-ке дейін көтергеннен кейін бұл мемлекеттік бағдарламаларға жаңағы жастардың қатысуы, қызығушылығы одан сайын артып жатыр. Мысалы, қазір жастардың арасындағы ең керемет бағдарламалардың бірі ол 2,5% несие алу деген сияқты. Сол мәселелерді көтеріп жаңағы бұл әр өңірде әртүрлі бағдарламалар жүзеге асады ғой. Мысалы, кейбір жерлерде бұл қызықты болуы мүмкін, кейбір жерлерде оның менталитет деген сияқты, немесе жаңағы тұрғын үйдегі үйлердің сапасы деген сияқты, сондайлардың барлығын көтердік. Және дипломмен ауылға бағдарламасының ауқымын кеңейту керек деген сияқты, себебі ауылға барғысы келетін жастардың саны өте көп, бірақ оларға қолайлы жағдай жасалып жатыр ма деген сияқты. Сондай, енді өзіңізге мәлім, қазір жаңа оқу жылы басталды, қазір енді студенттердің арасында да мәселелер өте көп. Сол туралы кешенді мемлекет басшысы өзінің жолдауында да айтқан болатын, жастарды креативті жастар керек, бәсекеге қабілетті жастар болу керек деген сияқты. Біздер сол осы неде жастар іс академиясында жаңашылдыққа жалпы жастар ресурстық орталығының 10 жыл бойы атқардық. Енді ары қарай жаңа бағытқа бағыту керек, себебі 2023-2029 жылғы аралығында бізде тұжырымдама бар 7 бағыт бойынша. Сол бағытта да өз шараларымызды жаңартып отыру керекпіз деген сияқты. Сондай тұжырымдама келіп, қазір өзіміздің жоспарымызды сақтап жатыр. Енді жылдың соңына дейін әрине уақыт бар, бірақ 2024 жылы біз жаңа форматта жастармен, себебі өзімізде де сөз арасында бар ғой, поколение Z, жаңа ұрпақ келіп жатыр. Олар әлеуметтік желіге тәуелді, оларды бері қарай қайтару керек, олармен санасу керек, олармен сөйлесу керек деген сияқты. Себебі қазір нетворкинг бағытында жастар өте кішкене алшақтау, сөзге жоқ деген сияқты. Олар өзінің ойларын тек қана әлеуметтік желі арқылы, немесе өзінің ойларын тек қана жаңа пікірде қалдырмау керек. Біздің ортамызға келіп, міне ақындарды мысалы сол үшін алып бардық қасымызға, осылар да бізге айтсын, бағытты өзгертсін деген сияқты. Вот сол осы жаңағы жұмыстарды көріп, зерделеп, көптеген жаңа өзге өңірлерге де қандай жұмыстар жүріп жатқанын көріп, бізде де жаңағы өз тәжірибемізді беріп, бірнеше меморандумдарды жүзеге асырып келдік. Мысалы, Ұлытау облысымен қаншама меморандумдар жүзеге асырдық деген сияқты. Жақсы, Әділет Әлбекұлы. Иә, енді бана жоғарыда аталған әріптестеріміз көбіне жастар саясаты туралы әңгіме қозғады. Біздер енді шығармашылық бағытта барғасын, барымызша батыс жастарының шығармашылық әлеуетін көрсетуге тырыстық. Сол бағытта себебі деген еліміздің әр түкпірінен келген мен деген жастардың барлығы да өздерінің тек қана бана саяси бағытта ойларымен қатар шығармашылық өздерінің өнерлерін көрсетумен де ерекшеленеді. Сол бағытта біздер енді батыс жастары сондай бір шығармашылық әлеуетіміз төмен екенін дегізбей, керісінше бүкіл елдің алдында өзіміздің қолымыздан келетін өнерімізбен бөлісіп, керісінше осы батыс жастарының сан қилы, сан өнерді меңгергендігін дәріптегіміз келді. Және ең бастысы бұл зеренді сапары өзіме, жеке өзіме үлкен көп адамдармен танысу мүмкіндігі, жастармен пікір алмасу мәселесі секілді дүниелерді сыйлады. Сондықтан енді мына біздер Теректі ауданы облыстан шеткері жатқан менде, бірақ осы облыс басшылығы, осы жастар саясатында жүрген басшылар осындай сапарларға аудандық деңгейде жүрген жастарды да тартып бірге алып жүргендігі үлкен басқа ауылдағы жастарға да мотивация береді деп ойлаймын. Сондықтан ең алдымен осындай мүмкіндік сыйлаған осы батыс қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасы, сонымен қатар жастар ісі бөлімі басшысына өзіміздің аудан жастарының атынан алғысымызды білдіреміз. Енді сапар жақсы есте қалды. Бұл кісілер енді саясат жағымен айналысса, біздер шығармашылық бағытта еңбектендік, жұмыстандық деп айтуға болады. Енді әр іс сапардан қандай бір тәжірибе жинақтап, ой түйіп қайтатындарыңыз белгілі ғой. Осы сапар сіз үшін несімен бір ерекше болды? Ерекше болғаны бұл сапар енді адамды тануға мүмкіндік берді. Себебі деген білесіздер, жолдас, дос, әріптес деген жолдасын алады, сапардасын алады. Сондықтан ең алдымен маған достық, көп достық, дос адамдарды сыйлады. Мысалға, көп осы жүріп жатқан азаматтармен жай былай жұмыс барысында сөйлескенімізбен
сапар кезінде біз бір-бірімізді жақын тани түстік деп айтуға болады. Сондықтан алдағы уақытта біздер қазір әлі күнге дейін сол сапардың буынан әлі шыға алмай жүрміз. Сондықтан көп деген қызықты оқиғалар болды бір-бірімізге. Мен ең қатты қуантқаны батыс жастарының ауыз біршілігі, сонымен қатар ұйымшылдығы және біздің батыстың жастарын республикалық деңгейде танитындығы. Жақсы, мысалға Дулат Юсупқалиевті, Дәурен Шамұратовты, мысалға республикада жүрген түкпір-түкпірден келген жастарын барлығы танып, олардың еңбегін бағалап, мысалға Аманат партиясының атқарушы хатшысы Дәулет Кәрібек мырзаның өзі батыс жастарының осы партияның сайлауалды бағдарламаларын жүзеге асыру бағытында жасап отырған жұмыстарын, мысалы Дулат мырзаның мына пандемия кезінде атқарған жастар өкілдерінің үлкен жұмысын кәдімгі үлкен мінберде тұрып министрліктердің көзінше тілге тиек қылған бізге шынымен мақтаныш сезіміне алады да. Себебі деген біздің батыс жастары шынымен де жай осы батыста алтынның қолда барда қадірі жоқ дейді ғой, білінбейді да. Ойлаймыз, жастар жасап жатыр, ананы ұйымдастырып жатыр, мынаны ұйымдастырып жатыр, сонымен бітті екен ғой шаруа деп. Керісінше бізде ел соның барлығын көріп отыр екен, халық көріп отыр екен, басқа жастар бізге қызыға қарайды екен. Біздің мүмкіндіктерімізді, біздің бана жобаларымызды, білімділер додасы жобасы бастаңғы секілді дүниелерде кәдімгі сұрау алып біздерден, жігіттерден бана қалай ұйымдастыруға болады, қандай әлде қалай әлеуетін көтеруге болады деген дүниеде көптеген пікір алмастық. Сондықтан шынымен де біз батыс жастарының мықтылығын көрсеттік деп айтуға болады. Және осы замандастармен өзім шынымен мақтанамын. Мен осындай достар, бауырлар тапқанымызға қуаныштымыз. Бұл да бір еңбектің еленгені ғой. Жақсы, Дулат Нұрбергенұлы, өзіңіз қандай ой қосасыз? Осы сапар сіз үшін несімен бір ерекше болды? Несімен жадыда қалды? Бұл жерде енді шынына керек әр өңірден жаңағы біз сияқты өз жобаларын алып келді. Мен барлық жобалармен танысып шықтым. 17 өңірден келді ғой. Шынына керек. Бір ерекше ұнағаны. Ерекше ұнағаны, мысалы, Қарағанды облысында, мысалы, біздер қазір әлеуметтік желіде айтып отырмыз ғой, Telegram боттың шыққаны және жастарға сол өздерінің тілінде сөйлеп отырғаны ұнады және соны біздер осы өңірде де өзімізде де жүзеге асырамыз. Ары қарай да жаңа айтты ғой Әділет, біздердің жобаларымызды тоже сұрап алды деген сияқты. Біздің ауқымды осы жастарды көп қамтитын жобаларымызды өзге өңірлерге жаңағыдай ұсыныс ретінде айттық, олар қабылдады. Және де тренинг мәселелері, бізге республикалық деңгейде тренерлар келді және осы ресурстық орталықтардың қызметкерлерінің жаңағы қалай тоғалады, стаж дейді ғой, өздерінің тәжірибелерін жоғары деңгейде көтеру керек деген сияқты. Және бізде жастар ғылыми зерттеу орталығы бар, сол жерлерге жаңағы оқытуларға көптеген жолдамаларды алып келдік. Өңірге, басқа өңірлерге қарағанда ең көп жолдамаларды біздің өңір ұтып алды. Ол да бізге қуантарлық жағдай. Аңсар Ихсанұлы, енді жаңа жігіттер айтып отыр ғой, енді ең қызықты жаңағы оқиғалар деп, жаңағы енді ең бірінші көптеген өңірдегі өзіміздің әріптестерімізбен, көптеген достармен жаңағы таныстық, пікір алмастық бір бірімізден. Қандай жаңағы облыс бойынша енді мен өздерім әріптестерімнің жаңағыдай кімде қандай жаңағы шешілмей жатқан проблемалар бір бірімізбен жаңағыдай не істеп, енді біздер кейбір нәрсені білсек, кейбір нәрсені білмеуіміз мүмкін де. Кейбір нәрселерді сол кісілерден жаңағыдай сұрап, олар біздерден сұрап, сөйтіп енді қалай бір бірімізге енді бағыт бағдар беріп жаңағыдай жұмыс бабы бойынша көбімен танысып келдік. Қазірдің өзінде облыстың көптеген басшыларымен, жаңағы жастар ресурстық орталығының басшыларымен хабарласып тұрамыз. Бірнеше мәселелерді реттеп қайттыңыздар ғой, үлкен бір құрамымызда енді тағы да жігіттер қыздар болды, оны айта өтуіміз керек шығар деп ойлаймын. Дәурен Шамұратовты өздеріңіз барша батысқа белгілі жас ақын, ол кісі де біздің құрамымызда болды. Сонымен қатар осы жақында өткен Жайық жастар фестивалінің жеңімпазы болған Жаңақала ауданының жастарының атынан да Айзада есімді қарындасымыз барып біздің қатарымызда болды. Сол былай айтқанда бұл сапар енді сан алуандылығымен ерекше ғой.
тек қана облыс көбіне біз үйреніп қалғанбыз. Үлкен-үлкен сондай үлкен форумдарда тек мына облыста жүрген бір жас біркелкі жастарды аппаратты, қалғандары қалып қоя береді деген сияқты. Осы да енді қарап отырсаңыз, басшы да барды. Бана жастармен осы облыстың жастарымен айналысатын азамат бар, қаланың жастарымен айналысатын азамат, аудандар болды, шығармашыл жастар бар. Соның барлығы біздің банаға Зерендінің сапарын одан сайын мәнінде мазмұнды етуге септігін тигізді айтуға болады. Керемет. Мирфат Талғатұлы, қандай ой қосасыз? Бұл жерде айта кететін жай, бұл шараға тек қана ресурсты орталықта емес, бұл шараға әр облыстан қоғамдық даму, не деген болса, осы ішкі саясат басқарманың басшылары, немесе осы жастар саясат мәселелер басқармасының басшылары қатысты бұл шараға. Бұл шарада бір ұнағаны, осыны біз өз тарапымыздан тек қана басқармадан мемлекеттік қызметкерлер атынан осындай жиналмай, бұл жерде министрлік пен вице-министрдан бастап, осы біздің өзіміздің комитетіміз, осы жастар және отбасы комитетінің төрағасының орынбасары осы Құспан Мырзамен ашық форматта кездесіп, сөйлесіп, осы өз ой-пікірлерімізбен бөлістік. Және де осы олардың бәрімен тікелей осы министрдан бастап, осы комитетіміздің орынбасарына шейін, осы өзіміздің басқармамыздың басшысы Мансия ханым, олармен де осы тікелей пікір алмасып, осы телефон номерімізбен алмасып, тікелей жұмыстануға бұрынғыдай осы хат түрінде официальный форматта емес, уже қазір тіке ашық форматта кездесіп, сөйлесіп, телефон номерімізбен алмасып, уже тікелей жұмыстануға жақсы бір серпіс болды деп білемін. Жақсы. Құрметті меймандар, біздің WhatsApp әлеуметтік желімізге сұрақтар түсіп жатыр екен. Кезек берейік. Аудан ауылдарға барып жастармен кездесу ұйымдастыру ойда жоқ па? Сіздерге қызығып, айтқан тағылымды әңгімелеріңізге қарап жастар жақсы жаққа бой түзейтін еді деген ата-ананың тілегі деп білерсіздер. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Өзімнің ұлдарым сияқты ер азаматсыздар, аман жүріңіздер. Амансыздар ма? Күн Шуақ бағдарламасы. Өзім мұғалім болып 20 жылдан бері қызмет жасаймын. Жоғары оқу орнын тәмамдаған жастардың тұрақты жұмыс орнын таба алмай сенделіп жүргенін көп байқаймын. Жастар ресурстық орталығы бос орындар жәрмеңкесін ұйымдастырып тұрады ма? Сол туралы ақпарат берсе екен, олар үшін жақсы болатын еді дейді. Қазір көптеген жастар, оның ішінде білікті мамандар шетелге кетіп жатыр ғой. Бұл олардың ел болашағына сенімсіздігімен не болмаса жұмыстың жоқтығы ма дейді. Бірнеше сауалдар енді жұмысқа байланысты екен, айта өтейік. Ең бірінші жаңа ауыл аудандарды жастармен кездесу. Біздер осы 42 айының 11 мен 13 аралығында график құрдық. Қазір жастар керуені дейтін жоба бар. Сол жоба арқылы біздер осы аудан орталықтарында және аудан орталықтарына жақын ауылдарда кездесулер ұйымдастыратын боламыз. Арнайы мамандарды алып баратын боламыз. Сол жерде өз сұрақтарын қоюға болады. Және де осы облыстағы жалпы жастар ұйымдары туралы және волонтерлық қызметтер туралы да өз ұсыныстарыңыз және мемлекеттік бағдарламалар туралы, соның ішінде жаңа айттық қой, дипломмен ауылға бар, сонымен несие, төмен пайызбен несие алу бағдарламасы бар, және де гранттық жобалар бар, осы туралы да өз сұрақтарыңызды қоюға болады. Бұл бізде жоспарымызда бар. Бұл жыл сайын және 90 сайын біздер ол жұмыстарды жүзеге асырып тұрамыз. Және де әлеуметтік желілеріміз біздің ашық. Барлық аудан жалпы жастармен жұмыс жөніндегі ресурс орталығы жастар ұйымдарының әлеуметтік желілері 24/7 жұмыс жасап тұрады. Сол жерде сұрақтарыңызды қойып, өз ұсыныстарыңызды. Бізде енді әр неде жаңағы ресурс орталықтарда жастар бастамаларын қолдау бөлімі бар. Сол жерде жаңағы жастар өз ұсыныстарын айтады. Мысалы, біздің осы жастардың ұсынысымен КТК ойындары, иә, мысалы қазақша стендап деген сияқты, және де осы жастар арасында мәселелер талқылау бойынша подкасттар деген сияқты, сондай әлеуметтік роликтар деген сияқты, соның барлығын жүзеге асырып тұрамыз. Енді жаңа екіншісі бос жұмыс орындар жәрмеңкесі. Иә, бізде үлкен көлемде бос жұмыс орындар жәрмеңкесі болады. Осы біздің мысалы қазір қарап отырсақ, қалада 3 жоғары оқу орны, 4 жоғары оқу орны бар, соның үшеуі бізде жаңағы мұғалім педагог
дайындайды. Иә, бізде мұғалімдер енді кеше біздер қарап отырық, мысалы педагогтар жетіспейді дейді. Деген жаңа білім басқармасының басшысы айтты. Осы орталықтарға келіп, өз жаңағы резюмелерін дейді, түйіндемелерін айтып, немесе жаңағы басқа мамандық иелері жұмыс таба алмай жатса, бізде екі мемлекеттік бағдарлама бар. Ол жастар практикасы, яғни жастар тәжірибесі, бір жыл бойы, мысалы 95 000 көлемінде өзіне стаж жинау үшін деген сияқты жалақысы, және де алғашқы жұмыс орны деген сияқты. Осы мемлекеттік бағдарламаларды өзіне пайдалануға болады. Негізі қазір бірақ жастардың арасында жалпы ондай мәселе жоқ, стаж жоқ, сені алмайды деген сияқты. Ондай мәселе біз жұмыс берушілер тарапынан естіп жатқан жоқпыз. Бұл енді бұрынғы стереотиптер әлі сол дүние қалып қойған. Қазір керісінше мекемелер, жалпы жұмыс берушілер жастарға қызығады. Себебі олар жаңа заманауи өзінің креативті ойларымен келеді, ортаға ұйымшылдықпен келеді деген сияқты. Оның барлығы осы жастар ресурстық орталықтары, жастар ұйымдарының жұмыстарының нәтижесі деп біздер баға беру керекпіз, шынына керек. Және де үшінші мәселе, жаңа қандай болды? Үшінші шетелге. Шетелге. Білікті мамандардың шетелге көп баруы. Бұл енді тек қана біздің елімізде емес, барлық елде бар дүние. Себебі біздер осыған дейін Шанхай ынтымақтастық ұйымдарының жаңағы саммит, жастар саммитіне да қатыстық, және Қазақстан Ресей жастарының форумдарына қатысып жатырмыз. Бұл барлық елде бар дүние. Енді заман талабы сондай. Қазір шынына керек, 10-дағы, 12-дегі, 13-дегі балдардың өзі әлеуметтік желілер арқылы өздерінің жаңа қаражаттарын, ақша тауып отырады. Бұл бұған мен өзім жаңағы дұрыс қараймын, шетел көру керек, сол жақтан тәжірибе жинақтап елге келіп жаңағы сол қызметтерін жалғастыру керек. Ол үшін де енді бізде үлкен көлемде болашақ бағдарламасы бар ғой. Ол бағыттан бөлек жаңағы айтып жатқан мен түсініп отырмын көрерменнің сұрағын, бірақ та бұны мен құптаймын. Шынына керек, азынша уақытта өзі барып тәжірибе жинап елге келіп соны жаңағы жүзеге асырып жатса, ол қуантарлы жағдай. Ал енді жұмыс жоқ деу деген, ол мен келіспеймін. Ол мен қазір біздер жұмыспен қамту орталығымен тікелей жұмыс жасаймыз. Сол жерде қаншама вакансиялар бар, әрине барлығы жоғары жалақыны қалайды, бірақ та ол өзінің уақытымен келетін дүние. Шынына керек, мен де мысалы жалақым өзім шынына керек аз. Бірақ мен енді аз деп шетелге кетіп қалып жатқан жоқпын ғой. Елге, жерге қызмет жасайтын адамдар болу керек, осы жанашу керек деген сияқты мен бір осы бағдарламада көрдім. Жаңағы өзіңнің осы тәуелсіз елінде, жерінде қызмет етіп соны дамытсақ, бұдан артық бақыт жоқ, шынына керек. Кеше таптырмайды. Үйде де айтылды ғой, біздер барған зеренде де айтылды, ең бастысы мына жастардың қоғамдағы авторитет дейді ғой, абыройын арттыру. Бұл енді биліктің, қазіргі біздің атқарушы биліктің басты мәселесі болып саналу керек деп ойлаймыз. Себебі кеше де көп жастар айтып жатыр, біздер жастарды көбіне қалай бағалаймыз? Бір жерге барып орындық қоятын, немесе бір жиналыстың орнында толтыратын, ешкім келмейтін концерттерде барып өтірік отыратын сияқты қабылдайды жастарды. Біз сол тенденциядан, содан арылу керекпіз де. Керісінше жастарды үлкен-үлкен жауапкершілігі мол дүниелерге ұсынып отыру керек деп есептейміз. Сол кезде олардың да бана бойында, бана туған жерге деген, мен туған жерге керек екенмін ғой, мен осы жерге керек екенмін ғой деген сенім пайда болады да, бағанағындай проблема өзімен өзі жоғалады. Сондықтан ең бастысы біздер ойлаймыз жастардың қоғамда абыройын арттыру. Енді бұған жайлап-жайлап біздің мемлекет мойындауымыз керек қой, жаңа Қазақстан деп жатыр, соны алғы шарттар жайлап қадам басып келе жатырған секілдіміз. Бұрынғыдағыдай біз бір жастарды бір жауып тастап, тыйып тастаудан арылдық. Бүгін келіп отырған студиямыздың өзі бізге берілген мүмкіндік деп ойлаймын. Сондықтан болам деген баланың бана бетін қақпа белін бу дейді. Керісінше бір осы жерде бір өзімнің мүмкіндігімді көрсетейінші деген адамға қазір бар мүмкіндік. Тек соны иеленіп, бағанағыдай айтқандай, біздер қазір жастар сразу лезде бір керемет жалақын аңсап, мен жұмысқа келсем маған осындай жалақы бере аласың ба деген сияқты қатты өзіне сенімділік те бар. Ол да жаман да. Керісінше бағанағындай жайлап төменнен басталған жастар, мысалы осы отырған азаматтардың барлығы қазір жастар саясатында керемет деңгейге жетіп отырса, олар сол бұрын төменнен басталған баспалдақтан басталған дүние деп есептейміз. Жақсы. Құрметті көрермен, кезекті әсем әнге арнаймыз, төл арнамыз осы болсын.
кездесуге келші десем, дейсің бе сен қайғалай, ең сұлуыз кім десең сен, барып қара айнаға. Анталия, Анкара емес, Алматының бір бағы. Күтемсізді, күтемсізді, келіңізші жай ғана. Қалайын ба, қалмайын ба, жүрегімді зыздатпа. Барайын ба, бармайын ба, күтіп жүрген сол баққа. Жанып тұрып, жанбай қалған, бәлкім жолды шығарсыз. Алу балын қанша десен, балымал жоқ біз жақта. Айтқан Фаридадан, Фариданың несігем. Толқын толқын тұрдық дейдім, жағалауы қандай ма? Солты түкті теңір жоқ деп, сері жігіт мұңай ма? Теңіз жақты өзге қыздым, терең болар жүрегім. Жүрегімнің ең көбіне, жету сізге оңай ма? Жүрегімнің ең көбіне, жету сізге оңай ма? Шашты хит адам, өмірге де, өлінге де, өзіңізді әкелген. Әкеңіздің әндерінен, көңіліме күй табам. Жігітсіз сауалған беттен, қайтпайтын бар намыса. Ел білетін ұзартлайып, Қазақстан қауықса. Шешесіне қарап тұрып, қыз алушы бұл қазақ. Әкеңіз безертеп жүрген, бұл жігіттің барысы. Жағалауын қарт көспейдің, жалан аяқ кешіпен. Құршақты қолындағы, әнге қосып өсіпен. Талай жігіт әнге қосқан, екелетіп есімін. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Музарт айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Кете берсін, өте берсін, күнмен апта көші бай. Дүнгеленген дүниеде, сыйласайық досамай. Назынымыз, әзіліміз, әдеміші жаласы. Өмірде де, өнерде де, жүрейікші осылай. Өмірде де, өнерде де, жүрейікші осылай. Құрметті көрермен, Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде Күншуақ бағдарламасы өз жұмысын жалғастыруда. Бүгінгі тақырыпқа сай меймандарымызға қояр сауал, айтар тілектеріңіз болса, байланыс нөміріміз 28-58-69. Ендіше құрметті меймандар, осындай әуезді әннен кейін сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, енді жастар саясатына белсенді араласқан жастар өздерінің қызметтерін осындай бір орталықтарда бастап жатады ғой. Сіздер туралы да бірер ақпар болсыншы. Еңбек жолдарыңыз қай кезде, қайдан басталған еді алғашында? Жас маман болып келген ең алғашқы сәтті еске алайық. Дулат мырза, өзіңізден бастайық. Мен енді өзім 2013 жылы Махамбет Өтемісов атындағы ол кезде Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде білім алдым. Сол жерде белсенділік
студенттік ортада болдым, студенттік өзін-өзі басқарумын, басқардым. Содан кейін 2019 жылы жастар жылы жарияланған кезде осы жастар орталығына келіп, қарапайым маман, кеңесші маман болдым, және де осы жұмыстар атқарып, бөлім басшысы болдым, сосын осы орталықтың орынбасары, сосын барып басшысы болған болатын. Енді жаңа Әділет мырза да дұрыс айтты, барлығын жаңа төменнен бастап көру керек, және сол жаңағы орталыққа жанын ашып, әрбір адам өзінің жаңағы жұмысында ол қарапайым жаңа жүргізуші болсын, немесе басшы болсын, орталықта маман болсын, жаны ашып жауапкершілік болатын болса, бұл жерде жаңа өсу деген сияқты жаңа өзінің жұмыс карьерасында көтеруге болады. Енді жалпы орталық туралы айтып кететін болсақ, өздеріңізге мәлім, Орал қалалық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы. Біздер ең басты мәселені осы ұсынысты айтпай кеткен екенбіз. Біздер осы жылы жастар күнінде, халықаралық жастар күнінде барлық облыстың ремеринг дейді, жастардың ремеринг жасаған болатынбыз. Сол жерде ұсыныспен, осы Әділет мырзаның жалпы ұсынысымен жайық жастары деп аталдық. Қазір енді осыған дейін мысалы Жәнібек жастары, Орда жастары, Сырым жастары, Орал жастары, Ақжай жастары болса, қазір барлығымыз жайық жастары деген бір жаңағы атқа келдік, атауға келдік. Және бұлда да осы жаңа көріп отырсыздар, экраннан республикалық көлемінде жаңағы жақсы деңгейде аталып өтті. Енді сол жастар күнінде жалпы біз жайық жастары фестивалін ұйымдастырдық. Бұл жерде 12 ауданның жастары келіп қатысты, және қала жастары қатысқан болатын. Бұл керемет фестиваль болды. Барлық аудандағы, ауылдағы жастардың жаңағы өздерінің жаңағы мүмкіндіктерін көрсетуге арналған алаң болды. Осыған бізге дейін де осы Күншуақ бағдарламасына келіп, олар сол туралы айтқан болатын. Енді қазіргі таңда орталық біздер кеше мектепке жол акциясын өткіздік, және осы жаңа оқу жылымен қатар бізде қала күні аталып өтеді. Сол қала күнінің аясында білімдер додасын, жаңа ең бірінші жастардың біздер интеллектуалдық ойын, жалпы қоғамдық сана, кеше мемлекет басшысы да айтып отыр ғой, жалпы адам осы мемлекеттің өзгеруі ол халықтың санасына байланысты, қоғамдық санасына байланысты деген сияқты. Тек қана саяси реформаларды, экономикалық реформаларды жүргізе бермеу керекпіз, осы қоғамның ой санасын жоғарылату керекпіз деген сияқты. Сол бағытта бізде білімдер додасы өткен болатын, және де жастардың қызығушылығы арттыратын ол бізде КТК ойыны, облыстық КТК лигасының бірінші туры болған болатын осы қала күні аясында. Және сонымен қатар кеше 3 қыркүйек күні біздер осы бұқаралық спортты насихаттау мақсатында қаламыздың дамуына өз үлестерін қосып жүрген жандарды Орал құрамасы деп, және өңіріміздің мақтанышы, облысымыздың мақтанышы Назар Аудар медиа футбол командасын жасақтап, осы екі команданың арасында жұлдызды матч деген тақырыпта алған болатынбыз. Үлкен футбол ойыны өтті, халықта, көрермендер де, жанкүйерлер де болды, спортшылар да өте жаңағы профессионал болмаса да, жаңағы әуесқой болса да жақсы дайындалып келген. Және енді алдағы уақытта біздер осы оқу орындарын, біздер қаламызда қазір 20 арнаулы оқу орны бар, 4 жоғары оқу орны бар, осыларды аралаймыз. Және қаладағы 51 мектепте жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы, және де осы түсіндіру жұмыстары өтеді. Түсіндіру, жастар саясатын түсіндіру мақсатында біздер кеңестер, жастарға кеңес өзіміздің жобамызды бастайтын боламыз. Жақсы. Аңсар Ихсанұлы, өзіңіздің еңбек жолыңызға осы енді бастапқыда кейбір жандар, студенттер деп алсақ, ерікті болып келіп, кейін қызметте де белсенді болып жатады. Өзіңізде қалай болып еді? Енді мен ең бірінші жұмыс орным спорт клуб Ақжайық дейді ғой. 2014-те сонда радист болып жұмыс жасадым. Ол кезде жаңағы допты хоккей ғой. Сол қыс мезгілінде жаңағы біздерде осында чемпионаттар өтеді. Сол кезде табло болды, жаңағы таблодан счет ауыстырып отырамын. Және де жаңағы аппаратура қосамыз, жаңағы енді өнердің айналасы ғой. Енді төтеден емес, төменнен бастадым. 2015-те арман қуып Алматыға кеттік. Ұлықпан ағамыздың студиясында бір жылға жақын сол жақта ән жазып, өзімнің творчествомды дамытып, сол жақта жаңағы заман тобының әншісі Ерген Айтымбетов ағамыз, осы Жәнібек ауданының тумасы, сол кісі сол жаққа алып кетіп, жаңағы бір жылға жақын творчествомызды дамытып, әндер жаздық, авторский концерттерге шықтық. Көптеген енді мүмкіншіліктер болды. Ол жақта енді 2016-та осы жаққа келдім. 2020-дан бастап Қазталов ауданында мәдениет үйінде жұмыс атқардым. Содан кейін
ауданда жастар мен жұмыс жөнінде ресурстық орталығының директоры болып жұмыс жасадым бір жылға жақын. Содан кейін облысқа мында жастар ресурсына зам болып келдім. Одан кейін Касталовқа кері кеттім, мәдениетте басшы болдым сол жақта. Одан кері келдім мында. Жақсы, Мирфат Талғатұлы. Енді мен өз жұмыс тәжірибемді 2014 жылы жоғары оқу орнын бітіріп, өзім туған ауылым Бөкейорда ауданы Сайқын ауылында тарих пәні мұғалімінен бастадым. Сол жерде бір жылдың үстінде тарих пәні мұғалім болып жұмыс жасап, содан осы қалаға келіп, қалада да осы тарих құқық пәндерінен колледжде сабақ бердім. Сосын осы 2017-ден бастап осы ол кезде жастар саясат мәселе басқармасы болды. Бөлек сол басқармада маманнан бастадым. Сол жерде маман болдым, бас маман болдым. Бөлім басшысына шейін сол жерде өсіп, сол жерде жұмыс жасап. Бүгінгі таңда қазір енді біз қоғамдық даму басқармасы деп аталамыз. Осы басқармада қазір осы жастар ісі бөлімінің басшысымын қазір. Құрметті меймандар, біздің WhatsApp әлеуметтік желімізге тағы да сұрақ тілек түскен екен. Кезек бере кетейік. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы, Ақжайық арнасы. Осындай жастар сияқты қай қоғамда да құны кеммейтін мейірімділік, әділдік, шыдамдылық секілді адами құндылықтарды басты орынға қойса, нұр үстіне нұр болар еді. Бүгін келіп отырған ағаларыма сұрағым бар еді. Сіздердің ойларыңызша заманауи жастар қандай болуы керек? Әділет ағам бастап айтса екен, тағы бір өтінішім, әділет ағам Орал қаламызға арна бөлең жолдарын оқып берсе жақсы болар еді дейді. Жақсы? Әділет ағам бастап айтса екен дейді? Де. Заманауи жастар. Аға оқырпыз, енді жас сияқтымыз. Заманауи жастар дегенде енді әркім әртүрлі түсінеді ғой. Біреулер енді бана интернетте, неде, телефонның, техниканың тілін тапқан деп ойлауы мүмкін. Мен өз басым рухани жұтаң адамнан бір керемет адам шығады деп айта алмаймын. Сондықтан ең басты дүние бұл рухани баю, рухани кемелдік деп есептеймін. Заманауи жастар ең бірінші рухани бай болу керек деп ойлаймын. Жүректерінде елге, жерге деген бағанағыдай сезім болса, өзінің кішкентай туған ауылына, туған көшесіне деген сенім болса, махаббат болса, ол адамнан жамандық шықпайды деп ойлаймын. Ең заманауи жастар деп мен соларды айта аламын. Себебі алда біздің еліміздің тізгіні сол ішкі рухани бай жастардың қолында болу керек деп ойлаймын. Себебі бағанағы аға көкелерінің көмегімен көтеріліп, қазақ тілінен жұрдай бағанағы үлкен-үлкен мінберлерде мыңқылдап сөйлеп отыратын жастардан біздің еліміздің бір керемет гүлденіп кетуі неғайбыл дүние деп есептеймін. Оны бәріміз көзімізбен көріп жатырмыз ғой. Енді көп деген үлкен мінберде жүру керек жастар, керісінше бағанағы сол рухани бай ата-анасының тәрбиесін, біздер айтамыз кемпір шалдың тәрбиесін алған деп, кемпір шалдың тәрбиесін алған жастарға бір ғана жетіспейтін дүние, оларда бір ұяңдық бар да, ұят болады, ұят болады деген дүниемен көп дүниеде бана төмен қалып жатады. Біздің мемлекет меніңше сондай жастарды көтермелеу керек деп есептеймін. Біз сонда рухани бағанағы бағанағы заманауи жастар деп соларды үлкен бағамен айтуға болады. Енді Орал қаласы туралы өлең жоқ, Ақжайық туралы өлең бар, соны оқып берейін. Ақжайық бар бүкіл елге, жерге арналған. Жайық жастары фестивалінде үздік ақын аталым бойынша екінші орын алды. Сол жерде бір керемет өлең шығарған болатын. Осыны біздер кеше Ақмола облысына барғанда да жаңағыдай сол жерде айтып, барлық жаңағы қатысушылар таң қалдырған болатын. Бірнеше өлеңдері бар. Мен де жаңа қоса айтып отырмын ғой. Сол жерде мен өте жақсы хабарласып алғанмын. Рұқсат етсеңіз мен хабарлап жіберейін. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, ақпарат саласының үздігі, бес баланың әкесі, Теректі жаңалығы газетінің директоры Әділет Орынбасаров. Сөйтіп хабарламаса оқымаймын негізі. Болмас енді қайран ұлтты азды деу, алаш жайлы талай дүлдүл жазды беу, керек десең Ақжайықты көрсетші қазақ қандай десе тағы бәз біреу. Жайық жырға жүргені жоқ кенелмей, дей тұрғанмен өлең жаздым сенердей. Ақжайықтың табиғаты өз өлең, талы терек, ал тереге емендей. Ақжайық ол үнсіз қалған данадай, ой тастайды ол үнсіздікке қарамай. Ақжайық ол Ғұмар, Қараш, Хамзелі, Ақжайық ол Махамбет пе, Марабай. Ақжайық ол зұлматтарды көп көрген, көп көрген мен қымсынбады ол өткелден. Ерлер оның намысына берікті қайың сауған кезеңінен өткенмен. Ақжайық ол ұл өнерге елтіген, күрес десе, айқас десе жеңдірем. Ақжайық ол топқа түскен, ар үшін басқа түскен, бұғалық серпіген. Ақжайық ол шырқайтұғын батыл ән,
көшесінде таңды жырмен атырам ағжайық ол мәншік сынды қақарман жалғыз өзі мың еркекке татыған кете алмайсың бұл өлкеден алыстап оралсың мейлі қыдыр табыстап ағжайық ол жұбан сағат қадыр ғой ағжайық ол ғайса айтқали ағыштап нағыз ұлыстың желеседі ол жақтан сол себебі қазағымды қорлатпан момышұлы болмаса да ақжайық бүгінгінің бауыржанын толғатқан енді болмас қайран ұлтты азды деу алаш жайлы талай дүлдір жазды беу керек десең ақжайықты көрсетші қазақ қандай дейтін болса бәрекелді әділет әлібекұлы өзіңізге алғыс білдіреміз енді эфиріміздің аяқталуына да санаулы минуттар қалған екен өздеріңізге алғыс білдіреміз бүгін күншуақтың студиясына келіп осы сапар туралы тың мағлұматтармен бөліскендеріңіз үшін алғыс жұмыста тек табыс тілейміз құрметті көрермен күншуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам келесі эфирге дейін дидарласқанша аман есен болыңыздар